Сәлем достар, Let's Cook KZ арнасына қош келдіңіздер. Сіздерге алдағы келе жатқан мейрамдарға қарсы осындай ерекше әдемі, өте тәтті және ең бастысы оңай жасалатын балды торт рецептін ұсынамын. Ең алдымен асты қалың және жабыспайтын ыдысқа 180 грамм бал құйып, оған бөлме температурасында тұрған 160 грамм сары майдан қосамыз және осыны орташа отқа қойып, сары май ерігенше араластырып тұрамыз. Мінекей достар, сары май толық еріді. Енді осыған 1,5 шай қасық ас содасын салып араластыруды жалғастырамыз. Біздің масса осылай көпіршіктенеді, одан қорықпаңыздар, бастысы араластыруды тоқтатпау керек. Массаның түсі осындай кәріптас, яғни янтарный түс болғанға дейін үздіксіз араластырып тұрамыз. Енді оттан алып, бөлек ыдысқа құйып, тағы бір араластырып, осы күйінде бөлме температурасында толық суығанға дейін қалдырамыз. Ал ол уақытта өзіміз таза, терең және құрғақ ыдысқа салқын 4 жұмыртқаны жарып аламыз. Және миксердің жай жылдамдығында араластырып бастаймыз. Жұмыртқа мінекей осылай көпіршіктенген кезде оған 1 грамм ванилин мен 130 грамм қантты бөліп қоса отырып миксерлеуді жалғастырамыз. Жұмыртқа мінекей осындай аппақ, үлпілдек болып көтерілген кезде жаңағы суыған балды массаны осыған ақырын құя отырып, біркелкі болғанға дейін араластыруды жалғастырамыз. Соңында достар, 250 грамм ұнды 2-ге бөліп, міндетті түрде оны електен өткізіп, осы массаға қосамыз және силикон лопаткасымен астынан үстіне қарай ұн толық сіңгенге дейін араластырамыз. Мінекей достар, осымен қамыр дайын, оны пергамент төселген противеньге құйып, бетін тегістеп алғасын 180 градус қызып тұрған пеште 10-15 минуттай пісіріп аламыз. Ал қазір достар, торттың кремін дайындайық. Ол үшін 33% кілегейді терең ыдысқа құйып, оны миксермен араластырып бастаймыз. Кілегей жақсы көтерілу үшін ол міндетті түрде тоңазытқышта кем дегенде 1 тәулік тұрған болуы керек достар. Сонымен қатар қолданып жатқан ыдысыңыздың да терең болуы шарт. Егер ыдысыңыз терең болмаса, кілегей дұрыс көтерілмей қалады және де оны араластырған кезде жан-жаққа қатты шашырайтын болады. Сондықтан да бұл шарттарды міндетті түрде орындаңыздар. Сонымен қатар достар, араластырып бастаған кезде жай жылдамдықпен бастап, ақырын-ақырын жылдамдығын көтеріп тұруды ұмытпаңыздар. Мінекей достар, кілегейіміз дайын болды. Ал қазір бөлек ыдысқа 600 грамм 30% қаймаққа 150 грамм қант ұнтағын қосып, оны біркелкі болғанға дейін араластырып аламыз. Бастысы достар, тым ұзақ араластырмаңыздар. Ал енді осы қаймаққа кілегейден аз-аздан қосып, видеода көрсетілгендей араластырып тұрамыз. Осымен крем дайын достар. Ертең торттың бетіне жағу үшін бөлек ыдысқа кремнен кішкене алып, оның бетін пищевая пленкамен жауып, тоңазытқышта сақтаймыз. Мінекей достар, корж да пісіп шықты. Оны міндетті түрде суытып алғаннан кейін диаметрін 21-5 см етіп кесіп алуымыз керек. Ал қалғанын мінекей осылайша 4 бұрыштап кесеміз. Ал қазір достар, тортымызды жинап бастаймыз. Ол үшін пищевая пленка төселген ыдысымыздың астына кремнен жағып аламыз. Одан кейін әрбір 4 бұрышты кремге жақсылап малып, видеода көрсетілгендей ыдысқа орналастырамыз. Соңында кесіп алған домалақ коржды торттың бетіне салып, жан-жағын жауып, үстіне тарелка қойып, тоңазытқышта 1 түн сақтаймыз. Айтпақшы достар, торттың бетін әсемдеу үшін корждан кішкене қалдыруды ұмытпаңыздар. Мінекей достар, торт тоңазытқышта 1 түн тұрып шықты. Қазір оны тарелкаға аударып, сыртын сәндеуге кірісеміз. Айтпақшы достар, кешегі алып қалған корждарды мен мінекей осылайша үгітіп алдым. Қазір алдымен торттың бетіне алып қалған кремді біркелкі етіп жағып, одан кейін жаңағы үгітілген корждарды сеуіп шығамыз. Сонымен қатар достар, өз қалауларыңызша тортты жеміс жидектермен әдемілесеңіздер де болады.
Мінекей достар, өте ерекше, өте әдемі, көздің жауын алатын тортымыз дайын. Расында бұл торт өте оңай жасалады, себебі ол небәрі бір-ақ корждан дайындалады. Кез келген мерекелік дастарханыңыздың көркін ашатыны сөзсіз, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Видеоны қарағандарыңыз үшін көп рахмет достар. Келесі кездескенше аман сау болайық. Баршамызға келе жатқан ораза айт құтты болсын.